Сәлеметсіздер ме оқушылар, сіздерме заңғарағай. Бүгінгі видеомызда 5-ші сынып математика 171-ші есептен бастап 194-ші есепке дейінгі шығару жолдарын көрсететін боламын. Instagram парақшама жазылмасаңыздар жазылыңыздар. Жазылсаңыздар достарыңызбен менің парақшаммен бөлісіңіздер. Пайдалы ақпараттар, тақырыптар, сосын барып жеке мен сұрақтарыңызды қойсаңыздар болады. Мына бетті видеоны паузаға қойып оқып алыңыздар, мен болсам бастай беремін. Сонымен нөмірі 171-ші есептен бастаймыз. Бұл тақырып бізде сандардың 2-ге, 3-ке, 2-ге, 3-ке, 4-ке, 5-ке, 9-ға бөлінетіндігінің қасиеттері. 171-ші тапсырма мына сандардың арасынан 2, 3, 5, 9, 10 санына бөлінетін сандарды теріп жазыңдар дейді. Қараңыздар. Біріншісіне бізге 2-ге бөлінетін сандар керек. Екіншісіне бізге 3-ке бөлінетін сандар керек. Үшіншісінде 5-ке бөлінетін сандар керек. 4-үстінде 9-ға бөлінетін сандар керек, 5-үстінде 10-ға бөлінетін сандар. Жаз қойыңшы бәріне. Мына жақта 2-ге, 3-ге бөлінетін сан, мына 5-ке. Мына жақсы есеп екен, өйткені түсініп алсаңыздар, тақырып осы ғой бізде. Мына тақырып біздің тақырыбымызға полностью толықтай 9-ке деп қойғанымды, 9-ға. Толықтай қамтамасыз етеді екен біздің тақырыбымызды. Сондықтан мына жерді түсінсеңіздер, ары қарай қиын болмайды. Осы есеп түсінсеңіздер, ары қарай қиын болмайды. 2-ге бөлінетін сан ол соңғы цифры жұп сан. Соңғы цифры 2-ге бөлінетін болса, яғни соңғы цифры санның соңғы цифры 0, 2, 4, 6, 8 боп аяқталатын болса, онда 2-ге бөлінеді. Біздің жағдайымызда 31 2-ге бөлінбейді. 42 соңғы цифры 2 демек бөлінеді. 42. 63 соңғы цифры тақсан бөлінбейді. 415 соңғы цифры тақсан бөлінбейді. 702 бөлінеді. 1005 бөлінбейді. Соңғы цифры 0 болса, ол 2-ге бөлінеді. 1, 1, 1, 0. 1110. Мінекей. Енді 3-ке бөліну үшін ол сандардың цифрларының қосындысы 3-ке бөлінуі тиіс. Мысалы, 31 деген сан 3-ке бөлінетіндігін қалай тексереміз? 3-ке 1-ді қосамыз. 3-ке 1-ді қоссақ 4. 4 3-ке бөліне ма? Бөлінбейді. Демек 31 3-ке бөлінбейді. Келесі 42 деген сан 3-ке бөлінеді ма? Қалай тексереміз? 4-ке 2-ні қосамыз. 6. 6 3-ке бөлінеді ма? Бөлінеді. Демек 42 3-ке бөлінеді. Болды. Бізден сұрап жатырған жоқ. Қанша шығатындығын, бізге тек қана бөлінетіндерін теріп ал деп жатыр. 63 деген сан, келесі сан. 3-ке бөлінетіндігін қалай тексереміз? 6-ға 3-ті қосамыз. 9. 9 3-ке бөлінеді ма? Демек 63 саны 3-ке бөлінеді деген сөз. Келесі 415. 4 қосу 1 қосу 5 сандарын қосасыздар. 10 шығады, бұл бізде бөлінбейді. 702 сандарын қоссақ 9, 7 қосу 0 қосу 2. Значит, 3-ке бөлінеді деген сөз 702. 1005 саны сандарын қосатын болсақ, бізде 3-ке бөлінеді. 1 қосу 0 қосу 0 қосу 5, 6 емес па? 6 3-ке бөлінеді ғой, сондықтан бөлінеді. Мына біздің 1110 деген санымызда 3-ке бөлінеді, өйткені 11103. Енді 5-ке бөліну үшін сан, сан 5-ке бөліну үшін олардың соңғы цифры 5-ке аяқталу керек, немесе 0-ге аяқталу керек. Жаттап алыңыздар. Сан 5-ке бөліну үшін соңғы цифры 5 болу керек, немесе 0 болу керек. Бізде соңғы цифры 415 деген санда 5-ке аяқталып тұр. Сосын 1005, одан кейін 1110. Осы сандар 5-ке бөлінеді. 415, 1005 және де 1110. 9-ға бөліну үшін цифрлардың қосындысы 9-ға бөліну керек. Мына жерде цифрлардың қосындысы 4 болады, мына жақта 6, мына жақта 9. Яғни 63 9-ға бөлінеді. Тура 3 секілді 9-ға бөліну үшін сандардың қосындысы 9-ға бөліну керек. 702, 7-ге 2 болса 9 шықты ғой жаңа. Бұл да 9-ға бөлінеді. 1005 бөлінбейді 9-ға, 1110 9-ға бөлінбейді. Өйткені сандардың қосындысы 9-ға бөлінбейді. Енді 10-ға бөліну үшін білесіздер, соңғы цифры 0-ге аяқталу керек қой. Тек қана сан 10-ға бөлінеді. Міне, бүгінгі тақырыбымыздың толықтай қамтамасыз етеді осы анықтамалар, қасиеттер. Жаңа жаттап алдыңыздар ғой, болды. Осыған байланысты есептер келе беру керек, негізіне көрейік. 172. Мына 2, 3, 5, 9, 10 санына бөлінетін 2 натурал санды жазыңдар. Ой, енді тым оңай екен, е? Тым оңай екен. 2-ге бөлінетін сан жазу керекпін біріншісіне, екіншісіне 3-ке бөлінетін, үшіншісінде 5-ке бөлінетін, 4,
Одан кейін бар 5. Енді қараңыздар. Біріншісінде 2-ге бөлінетін 2 натурал сан дедім. Бұл мен жай ғана 4 деген сан мен 6 деген санды жазып қоям. 3-ке бөлінетін сан дедім. 6 деген сан мен 9 деген санды жазып қоям. 5-ке бөлінетін дедім. 10 деген сан мен 15 деген санды жазып қоям. 9-ға бөлінетін дедім. 18. 8-ге 1-ді қосса 9, значит, бөлінеді, көрдіңіздер ма? 27, 7-ге 2-ні қосса 9, 10-ға бөлінеді. Сонда 27, ой, 9-ға бөлінеді, демек 27 де 9-ға бөлінеді. 10-ға бөлінетін 20 мен 30, 0-ге аяқталатын сандар 10-ға бөлінеді деп жазып қоя саласыздар. Сіздер тура менің мысалымды емес, басқа мысалды алсаңыздар болады. Дәл менің көшіріп алып жүрмеңіздер. Нөмір 173. 173. Тұрғын үй әр қабатында 3 пәтерден орналасқан, бір кіре берісте 27 пәтер, 32 пәтер, 69 пәтер болуы мүмкін бе? Тұрғын үйдің әр қабатында 13 пәтерден орналасқан, бір кіре берісте 27 пәтер, 32 пәтер, 69 пәтер. Енді әр қабатында 3 пәтерден болатын болса, мынау 27, 32, 69 3-ке бөлінетін сұрап отыр ғой. 7-ге 2-ні қосса 9. Демек 27 бөлінеді. 27-ге иә деп қоясыздар. 27 пәтер болуы мүмкін. 32 деген 3-ке бөлінбейді. 3-ке 2-ні қосса 5, 5 3-ке бөлінбейді. Сондықтан 69 деген бөлінеді 3-ке. 6-ға 9 қосса 18. Біріншісінде 27 пәтер болуы мүмкін, 69 пәтер болуы мүмкін, 32 пәтер болуы мүмкін емес. 3-ке бөлінбейді. Екінші сұрағы. Мейрам күні балалар 5 бірдей сыйлық алды. Мейрам күні балалар 5 бірдей сыйлық алды. Барлық сыйлықтарды 44 кәмпит, 65 кәмпит, 80 кәмпит болуы мүмкін бе? 5 бірдей сыйлық алды деп тұр ғой, 5 бірдей сыйлық. Барлық сыйлықтарда 44 кәмпит, 65 кәмпит, 80 кәмпит болуы мүмкін бе? Енді бұл жерде уже 5-ке, 5 бірдей болғаннан кейін 5-ке бөлінетінін сұрап отыр. 65 5-ке бөлінеді, 80 5-ке бөлінеді. Ал 44 5-ке бөлінбейді. Сондықтан мүмкін емес. Үшінші сұраққа өздеріңіз жауап беріңіздер. Балабақшаға 10 бірдей түрлі түсті қағаздар жинағы сатып алынды. Оларда барлығы 59 парақ, 75 парақ, 90 парақ болуы мүмкін бе? Енді 10-ға бөлінетінін сұрап отыр ғой. Нөмір 174. 9-дан үлкен, бірақ 29-дан кіші және 3 пен 5 сандарына бөлінетін натурал сандарды атаңдар. 9-дан үлкен, бірақ 29-дан кіші болу керек. Қандай да бір X деген санымыз 9-дан үлкен болу керек, бірақ 29-дан кіші болу керек. Осындай қос теңсіздікті құрастырып алсаңыздар болады. 3 пен 5 сандарына бөлінетін натурал сандарды атаңдар дейді ғой. 3 пен 5 сандарына бөлінетін. 3-ке де 5-ке де бізде 15 бөлінеді. Одан кейін так болды. 5-ке бөлінетін өзі 20, 25 деген сандар ғой. 5-ке бөлінетін 9 мен 29-ның арасында 10 бар, 15 бар, 20 бар, 25 бар. Осы 9 мен 10-ның арасында 5-ке бөлінетін. Енді 3 пен 5-ке дегеннен кейін 3-ке бөлінетінін таңдап аламыз. Ол бізде 15 саны болады. Келесі кезекте 175-ші тапсырма. Қараңыздар, 311-ден үлкен, бірақ 331-ден кіші және бір мезетте 2 мен 5. Жақсы, тағы да қос теңсіздік құрастырып қойыңыздар. 311-ден үлкен дейді, бірақ 331-ден кіші және бір мезетте 2 мен 5 сандарына бөлінетін барлық натурал сандар жазыңдар. Енді біріншісінде 2 мен 5-ке бөлінетін жазу керек. Екіншісіне 2, 3, 5 сандарына бөлінетін жазу керек. 2 мен 5-ке жаңа айттым ғой, 2 мен 5-ке бір уақытта 0-ге аяқталатын сандар. 10, 20, 30. Осы сандар 2 мен 5-ке бөлінеді. Сондықтан 311 мен 331-дің арасында 0-мен аяқталатын сандар теріп жазасыздар ғой. Сонда біздің жауаптарымыз 311 кетіп қалды ғой. 320, 330 деген осы 2 сан ғана. Осының арасындағы сандардан 2-ге және 5-ке бөлінетін осы 320, 330 сандары. Енді өздеріңіз осы екеуінің арасында именно 2, 3, 5-ке бөлінетін деп тұр ғой. 2 мен 5 тауып алдық, 320 мен 330. Енді 3-ке бөлінетін тауып алдық, осы жерден болды. Осы екеуінің арасында 3-ке бөлінетін тауып, сол біз сендердің жауаптарың болады, екіншісінің жауабы. Кім түсінді, кәнеке комментарияға жазыңыздар мына есепті.
Келесі кезекте 176. 176. Мына жерде берілген сандардың құрама сандар деп айтуға бола ма? Жауабын түсіндіріңдер. Құрама сандар деп айтуға бола ма дейді. Құрама сандар деген өзінен және бірден басқа сандарға бөлінетін. Мысалы, бірінші сан қанша? 502011 саны. Екінші берілген сан 331. Үшінші берілген сан 102. Төртінші берілген сан 814. Бесінші берілген сан... Ой, мына жерде бөлек-бөлек емес екен балалар. 331102 екен ғой, 331102. 814401. Құрама сан болу үшін ол сан... Енді қараңыздар, бірінші санды зерттейік. Соңғы цифры тақ сан болғандықтан бұл 2-ге бөлінбейді. Жұп сан емес, 2-ге бөлінбейді. Енді 3-ке бөлінетіндігін тексерейікші. Мына сандардың бәрін қосайық. Сандарын қосшасыздар. 5, 0, 2, 0, 1, 1 бәрін қосайық. 5-ке 2 осы 7, 7-ке 2 осы 7-ке 1 осы 8, 9. 9 3-ке бөлінеді ма? Бөлінеді. Демек біздің мына 502011 деген санымыз да 3-ке бөлінеді деген сөз. Яғни құрамасан. Құрамасан. Мына санды да сөйтіп зерттейік. Соңғы цифр бұл зерттеудің қажеті жоқ, өйткені соңғы цифры 2-ге аяқталып тұр. Соңғы саны 2-ге аяқталып тұр. Бұл деген жұп сан. Бұл 2-ге бөлінеді, мына сан 2-ге бөлінеді. Бұл да құрама сан. Мынаны зерттейік, соңғы цифры 1 болып қалды. Яғни 2-ге бөлінбейді. Енді 3-ке бөлінетіндігін зерттейміз. Сандарын қосамыз. 8 қосу 1, қосу 4, қосу 4, қосу 0, қосу 1. 8-ге 1-ді қоссақ 9, 4-ке 4-ті қоссақ 8, 9-ға 1-ді қоссақ 10, 18 деген сан шығып тұр барлығын қоссақ. 18 3-ке бөлінеді ғой. Бөлінеді. Демек, мына сан 3-ке бөлінеді. Яғни құрама сан. Болды міне, осылай зерттеп табасыздар. Сандардың бөлінгіштік қасиеті кеше. Ой, кеше деп қой, алдыңғы видеомызда сол туралы айтқан болатынмын. Алдыңғы видеоны қарасаңыздар болады. 177. 177. Так, 0, 2, 5 цифрларын қолданып, бір мезетте 2-ге, 5-ке, 10-ға бөлінетін барлық үш таңбалы сандарды жазыңдар. 0, 2, 5 деген цифрларды қолдан дейді. И бір мезетте 2-ге де, 5-ке де, 10-ға бөліну керек, үш таңбалы болу керек үші. Қолданайық. 2, 5 деген. Мысалы, 200 деген сан. Үш таңбалы сан. Мына сандарды қолданып тұрмын. Бәрі 2, 5-ке де, 2-ге де, 0-ге де бөлінеді. Сосын, так, 520 деген сан. Сосын, 250 деген сан. Сосын, 500 деген санның өзі де бола береді мына жерде. Бір цифрді 2 рет қайталауға бола ма екен? Егер де бір цифрді 2 рет қайталауға болмаса, егер бір цифрді 2 рет қайталауға болмаса, бізде 250 және де 520 деген осы екі сан ғана бір мезетте осылар осы екі сан 2-ге де, 5-ке де, 10-ға да бөлінеді. Ал егер қайталауға болатын болса, бір санды 2 рет қолдануға болатын болса, онда тағы да жауаптар бар. 200, 500 деген секілді. Болды, осылай балалар 177-ші. Ал бізде бұл 177 деген ғой, енді 178. Балалар, бұл тақырып түсінікті болып жатыр ма? Комментарияға жаза өтіңіздер. Тақырып қалай болып жатыр? Түсінікті болып жатыр ма? 18, 46, 63, 222, 303, 846 сандарынан ішінен бір мезгілде 2-ге де, 3-ке де бөлінетін сандарды атаңдар. Қалай жасаймыз? 18, 46, 63, 222, 303. 3 және де 846 сандар берілген. Енді бірінші видеоны пауза қойып, өзіміз орындап көреміз. Бірінші өзіміз орындап көреміз. Ал енді бір мезгілде дейді 2-ге, одан кейін 3-ке бөлінетін сандары. Бірінші теріп алайық, 2-ге бөлінетін, яғни жұп сандарды, соңғы цифры жұп сандары болатындар. Мынау 8, одан кейін 6, и мынау бізде осылар жұп сандар. Мыналар енді 2-ге бөлінбейді. 2-ге бөлінбейтін олар. Енді осылардың арасынан 3-ке бөлінетіндігін табу керек. 18 3-ке бөлінеді ма? 1-ге 8-ді қоссақ
жаңағы 9 9-ке бөлінеді, бөлінеді. 6-ға 4-ті қоссақ 10, 13-ке бөлінбейді, 46 да 3-ке бөлінбейді. 2 2 2 2. 2-ге 2-ні қоссақ 4, 4-ке 2-ні қоссақ 6, 6 3-ке бөлінеді. Демек 222 деген сан 3-ке бөлінеді. 846. 8-ге 4-ті қоссақ 12, 12-ге 6-ны қоссақ 18, 18 3-ке бөлінеді. Бұл да 3-ке бөлінеді. Міне жауаптарымыз осы. 18. Ой. Қызылмен жазбай-ақ қояйын, түсінікті болу үшін. Сіздердің жауаптарыңыз 18, 222, 846. Бір мен сандарды атаңдар дедім. Атайық, мен осы сандар ғой. Алдыңғы сабағымыздағы сандарға бөлінгішті қасиетін қолданып отырмыз. 2-ге бөліну үшін соңғы цифры, сан 2-ге бөліну үшін соңғы цифры 0 болу керек, 2 болу керек, 4, 6, 8 болу керек. Мінекей. Соңғы цифры 1, 3, 5, 7, 9 деген сандар соңғы цифры. Бұлар 2-ге бөлінбейді. 3-ке бөліну үшін сан олардың цифрларының қосындысы 3-ке бөліну керек. Мынаны зерттедік қой мысалы, мына жерде 8 қосу 4 қосу 6. 18 шықты. 18 3-ке бөлінді деді ма? Демек 846 да 3-ке бөлінеді. Тексеріп көрейік. 846-ны бөлейік 3-ке 162 шығады екен. Ана 3-ке бөлетін болсақ 162. Бұны қайталау мақсатын айтып отырмын. Негізі алдыңғы видеода түсіндіріп қойғанмын. Естеріңізге түсіріп алсын деп айтып отқаным ғой. Әлі біраз есеп бар екен, мына жерде ой бой, так, мынау, мынау. Біз болсақ мына бетке келдік. Жылдамдатайық. Нөмірі 179. 2 санына және 3 санына бір мезетте бөлінетін ең үлкен 3 таңбалы санды жазыңдар. Ең үлкен 3 таңбалы сан. 2 санына және де 3 санына бөлінетін бір мезетте. Енді ең 3 таңбалы сан бізде, мына бізде 1000 деген 4 таңбалы сан, 999 3 таңбалы сан. 3-ке бөлінеді, бірақ жаңаға 2-ге бөлінбей қалады. 998. Цифрларын қосып қоюымыз керек, бұл жерде 9 бөлінбейді, 997. Қосып көреміз. И 996. Мына жерде цифрларын қосатын болсақ, 9 қосылған 9 қосылған 6. Бұл жерде 24 шықты. 24 3-ке бөлінеді ғой. Демек 996 да 3-ке бөлінеді. 996-ны 3-ке бөлетін болсақ, бізде 332 шығады. 3-ке бөлінеді екен. 2-ке бөлінеді ма 996? 2-ке бөлінеді. Өйткені соңғы цифр 6-ға аяқталып тұр. Болды. Бірінші сұрақтың жауабы 996 деп жауап бересіздер. Міне. Енді 2 мен 3-ке өзіміз жауап берейік. Бүгін есептер көп екен, сондықтан мен көп есептерді қалдырам. 2 мен 3-ті. 179-шы есептің 2 мен 3-ін орындап, комментарияға жаза кетіңіздер. Жұмыстарыңыз тексерем, сұрақтарыңыз болса айтыңыздар. Сол жерде мен жауап бере салайын сіздерге. Или немесе басқа оқушыларда жауап беру мүмкін. Нөмірі 180. 18-ші кестені қолданып, 2 санына, 5 санына, 9 санына бір мезетте бөлінетіндей етіп берілген санның сол жағынан және оң жағынан бір цифрдан жазыңдар. Берілген санның оң жағынан сол жағынан дейді. Бүйтіп қойыңдар деді бірінші. Мына жерде берілген сан 6 қой. Мына бәріне 6 қойып аламыз бірінші. Одан кейін барып 2 санына бөліну керек. 2 санына бөліну үшін мен любой сан қоя беремін. 2-ні қоясам болады. Өйткені 6 аяқталады. 5 санына бөлінетіні үшін бір мезетте бөлінетін еді, берілген санның сол жағына және оң жағына бір цифрдан жазыңдар. Мына оң жағына да жазу керек қой, екі жағына да. Онда мен яха. Мына 2 деп қоя салам, бәрі болды. 5 санына бөліну үшін ол 5-ке аяқталу керек, поэтому мен соңғы цифрін бүйтіп қоя салам. Яға 3 қоя салам. 9 санына бөліну үшін бәрін қосқан кезде 9 болу керек. Давайте мен былай жазам. 1 мен 2. 1-ге 6-ны қосса 7, 7-ге 2-ні қосса 9, 9 9-ға бөлінеді. 162 де 9-ға бөлінеді деген сөз. 18 шығады. 97 дейді берілген сан. 97 деп жазып қоясыздар. 97, 97, 97. Енді екі шетіне сандар жазу керек. Аранжевеймен жазайын, я. Екі санына бөлінетін. Бірінші саны маңызды емес, қандай сан қойсаңыздар да. Соңғысы 0 болсын немесе 4 кез келген жұп сан қоя саласыздар. 7976 2-ге бөлінеді. 5 санына бөліну үшін неяқта тоже не важно, маңызды емес қандай сан тұратын, тек соңғы цифры 5-пен аяқталу керек. 9 санына бөліну үшін енді екі жағы да маңызды, өйткені қосқан кезде 9. 9-а 7-ні қосатын болсақ бізде 16 қой. 9-а 7-ні қоссақ 16. 16-а 18 болу керек қой, 1-мен 1-ді қосақ. 1, 1.
10, 18 бәрін қоссақ. 1971 де 18-ге бөлінеді. Енді сіздер қалғандарын өздеріңіз орындаңыздар. 9, 5, 8. 9, 5, 8. 9, 5, 8 деп жазып аласыздар да, екі жағына сандардан қою керек. Мына жерге 2-ге бөлінетінде, 5-ке 9-ға бөлінетіндей. Түсінікті айттым ба балалар, комментарияға жаза кетейік. Түсінікті болды ма? 180-ші есеп. Мен болсам 181-ге кеттім. 5 санына еселік болатын қандай x сандар үшін теңсіздігі дұрыс? Бірінші қос теңсіздік 19 бен 33-тің арасында. 5 санына еселік болатын қандай x сандар үшін теңсіздігі дұрыс? 5-ке бөлінетін сан қой 19 бен 33-тің арасындағы. 19, 20, 25, 30. 35 ары қарай 33-тен асып кетеді, бізде 33-тен кіші болсын деп тұр. Екіншісі 21 x 41. 21'den bastap 25 30 35 40 45 asıp ketedi uje. Sol sekirde özleriniz üçüncüsün davayti orındaңыздар 84 97'nin arasında. Aytıңыздар balalar. 84'ten keyin 97'ge deyin 5-ge bölinetin sandarı jazıp çıkıңыздар boldı. Tak, endi 182 kettik nömeri. Nömer 182. Esep köp jıldam jıldam 1 4 0 0 7 sıfırlarından 3 санына бөлінетін 2 таңбалы сандарды жазыңдар деп тұр. 182-нің берілген мынандай 1 4 0 7 цифрларынан 3 санына бөлінетін 2 таңбалы сандарды. 2 таңбалы сан дейді ме? 3 санына бөліну керек еше. Еше 2 таңбалы болу керек. Так, 3 санына бөлінетін 14 бөлінбейді, 40 бөлінбейді, 70 бөлінбейді. 71 8 болып қалады. 7-ге 4-ті қоссақ бізде 11 болып қалады. Яқта 2 таңбалы сан құрастыру мүмкін емес қой. 74 48. Мына жерде 2 таңбалы сан құрастыру мүмкін емес. 1 4 0 7 сандарын құрастырып, балдар айтыңыздаршы, мүмкін ба мына жерде? 2 таңбалы сан. Мына сандарды қолданайық. 14 3-ке бөлінбейді. Так, 40 3-ке бөлінбейді, 70 3-ке бөлінбейді, 74 ше. 3-ке бөлінбейді, 41 ше, 3-ке бөлінбейді. Так, 17 ше, 3-ке бөлінбейді, ешқайсысы 3-ке бөлінбейді. Мына жерде біріншісіне мүмкін емес, жаза алмаймыз. Бөлінетін 2 таңбалы сандарды. 3 таңбалы десе мүмкін жаза алатын едік. Иә, 3 таңбалы десе жаза алатын едік. Біріншісін жауапсыз қалдырамын, есеп дұрыс құрастырылмаған. Екіншісі 2 санына бөлінетін 3 таңбалы сан жаз дейді. 2 санына бөлін. Оны оңай енді. Соңғы цифрына мына 4 немесе 0-ді қойып қоя саласыздар да, қалғандарына 174 деп жазса болады, немесе 140 деп жазсақ болады, немесе 170 деп жазсақ болады. 0-мен аяқталса да 2-ге бөлінеді ғой өйткені. 174 жазып қойдық, ә? 704 деп те жазсақ болады, 704. Бұл да 2-ге бөлінеді. Міне осылай. Енді 2 мен 5 сандарына бөлінетін 3 таңбалы сандарды жазыңдар, оны сіздерге қалдырам. 2 мен 5 сандарына бөлінетін 10, 0-ге аяқталатындай құрастырып қоясыздар, болды. Келесі нөмір 183. Нөмір 183. Әріптің орнына қойғанда өрнегінің мәні 5 санына бөліну керек. 183-ші есепте 2 берілген екен, 2. 2 өрнек. A плюс 47. Қазір шыққан сан 5-ке бөліну керек. 5-ке. Енді 2 натуралы санды табыңдар дейді ме? А, 2-ін қою керек қой мына жерге. Бірінші А-ның орнына 5 қоямын. А-ның орнына мен 5 қоймаймын, 50 болу үшін 3-ті қоямын. Сол кезде 3 қосылған 47 болады бізде 50. Одан кейін барып 45 болу үшін, 45 болу үшін 7-ні қойсам болады. Так, 7 емес. 8-ді қойсам болады. 8-ді. Сонда 8-ге 47-ні қосасыздар. Бұзы 55 болады. 55 болады, 55 5-ке бөлінеді. Сіздер екіншісін орындаңыздар енді. Б азайтылған 29. 9-ға бөлінетін дей ғой. Бұның орнына 2 сан жазыңыздар. Бұның орнына 29-дан үлкен бір сан жазу керек. Сол 29-ды азайтқан кезде 9-ға бөлінетін сан шығу керек. Так, келесі кезекте нөмір 184. Қанекі не дейді? 29, 71, 167 сандары 3 санына еселік болатын қандай жақын натуралы сандардың арасында орналасқан? Біріншісі 29 сандары 3 санына еселік болатын қандай жақын натурал сандардың арасында орналасқан? 29 саны дейді.
3 санына еселік болатын дейді. Яқта 29-дан кейін 30 деген сан бар. Одан кейін барып 29-дан кіші 27 деген сан бар. Екеуі 27 де 30 да 3 санына еселік. 27 мен 30 сандарының арасында орналасқан дейміз болды. Келесі 2 71 ше. Тағы да 3-ке бөлінетін, екі жағына 3-ке бөлінетін сан жазу керекпіз ғой. 72 3-ке бөлінеді. 7-ке 2-ні қосса 9 еткені. Одан кейін 69 3-ке бөлінеді. 6-ға 9 қосса еткені 15. Ал 15 3-ке бөлінеді. Сонда міне болды. Енді 3-шісін өздеріңізге қалдырамын. 167 2 жағына 167-ті мына жерге үлкен, мына жақта 167-тен кіші сан жазыңыздар. Осыған жақын олар екеуі де 3-ке бөлінсін. Келесі кезекте 185. Кәнеке не дейді? 3 санына бөлінетін ең үлкен 3 таңбалы санды атаңдар. Ол сан 6 санына бөліне ме? 3 санына бөлінетін ең үлкен 3 таңбалы санды атаңдар дейді. 3 таңбалына бөлінетін бізде ең үлкен 3 таңбалы сан 999 ғой. Бұл 3-ке бөлінеді. Атаңдар. Ол сан 6 санына бөліне ме дейді? Бұл 6-ға бөліне ме? 999 дегеніміз. Көрейікші. 999 бөлінеді деген 6-ға бөлінбейді. 3 санына бөлінбейтін дейді. Бөлінбейтін болса 998 деп қоямыз уже. 998 дегеніміз 6-ға бөліне ме екен? Бөлінбейді. Енді 2 санына да 3 санына да бөлінетін дейді. О, 3-шісі. Енді 3 санына бөлінетін табайық бірінші. Сосын 2 санына да бөлінетін жұп керек қой сонда. 996-ны көрейік. 996. Как раз бізге жұп сан керек. 996 жұп сан. Мына соңғы цифр 6-мен аяқталып тұр. И бәрін қоссақ мына жерде тоже шығатын сан 3-ке бөлінеді. Сондықтан біз 3-ке бөлінеді деп айта береміз ме? Болды. Осы 996 дегеніміз 6-ға бөліне ме? 166 бөлінеді екен. Бөлінеді деп жазып қояйық. Бөлінеді. 6-ға деп сұрады бізге. Не үшін екен белгісіз. 6 санына бөліне ме деп сұрап отыр. 2 санына да 3 санына да бөлінбейтін деп 4-ші сұрақ. Енді өздеріңіз жазыңыздаршы осыны. 3 таңбалы сан, мынауар секілді. Бірақ 2-ге де бөлінбеу керек, 3-ке де бөлінбеу керек. Так, енді арғыда кеттік. Нөмір 185 па? 186-ға келдік қой. Нөмір 186. 3 санына бөлініп, 5 санына бөлінбейтін 4 таңбалы санды жазыңдар дейді. Не деген тапсырмалар мына жерде? Көп тапсырмалар беріпті мына жерде. Біріншісі. 3 санына бөлініп, 5 санына бөлінбейтін 4 бөлінбейтін 4 таңбалы санды жазыңдар. 5 санына бөлінбес үшін ол сан 0-ге немесе 5-ке аяқталмаса болды. 4 таңбалы сан десе 4 квадрат қойып қояйын. 4 санды жазайық, 4 таңбалы сан болу керек. Соңғы цифры 0 и 5 болмасын, болды. Сонда 5-ке бөлінбей қалады. Кезген санын қоя беріңіздер. 1, 2, 3 деп қойсақ болады тіпті. Сонда 1-ге 2-ні қосса 3, 3-ге 3-ті қосса 6. 6-ға 3-ті қоссақ 9 болады ғой. Сонда мына сан 1233 деген сан 3-ке бөлінеді. Бірақ 5-ке бөлінбейді. 3-ке бөлініп 5-ке бөлінбейді. Міне осындай сан. Екінші тапсырма. 5 санына бөлініп 7 санына бөлінбейтін дейді. Так, бұл да 4 таңбалы сан болу керек қой. Бұл да 4 таңбалы сан болу керек. Бізде 7 санына бөлінбеу керек. 5 санына бөліну үшін ол 0-ге аяқталу керек. Болды. 5, 7, 1 деп кез келген санын қоя бересіздер. Ол 0-мен аяқталған сан ол 7-ге бөлінбейді ол. 5710 бізде 7-ге бөлінбейді. Тексеріп аламыз. Тексеріп болғаннан кейін болды. Енді 3 пен 4-ті өздеріңізге қалдырам. Қандай сандарды жазасыздар? 9 санына бөліну керек, бірақ 10 санына бөлінбеу керек. 4 таңбалы сан жазу керексіздер. 10 санына бөлінбеу керек екен. 10 санына бөлінбегеннен кейін 0-ден басқа кез келген санын қоя беріңіздер. Бәрін цифрларын қосқан кезде 9-ға бөлінетіндей. Болды енді. Нөмір 187. Айтпақша, комментарияға нөмір 186-шы есептің 3 пен 4-ін жазыңыздаршы кәне. Мына 3 пен 4-ті жазыңыздаршы. Қандай сандардан жазыңыздар? Мен 187-ге өтейін. 3 пен 5 сандарына еселік болмайтын деп қояды. Болмайтын.
79'dan ülken, bırak 97'den kişi barlıq 2 tañbalı sandart jazıñdar. Birinci özümüz orındap köremiz, videonu pauza koyuñızdar. Odan keyin özleriñiz orındap köriñizdar. 187. Tağ, nömeri 187. Ya? 79'dan ülken deydi, bırak 97'den kişi. 3 pen 5 sandarına eselik bolmaydı. Birinci 79'dan 97'ye deyinge sandar jazıp alsak bolat. 79'dan keyin 80, 81, 82, 83. Buna jaman parakka jazasızlar. Nemese dapterlerinizde jaza beriniz. 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, және 97. 3 пен 5 сандарына еселік болмайтын. 3 пен 5 сандарына бөлмеу керек. 0-ге аяқталатындардың бәрі 5-ке бөлінеді. 5-ке аяқталатындар да 5-ке бөлінеді. 5-ке аяқталатындар тізіпсаңыздар, тағы қайсы? Енді 3-ке бөлінетінің каждыйын біз әр қайсын 3-ке бөліп жүрмейміз, біз қасиетті білеміз ғой. Сандарының қосындысы 3-ке бөлінсе, ол санның өзі де 3-ке бөлінеді. 81 саны 8-ге 1-ді қоссақ 9. 9 3-ке бөлінеді, демек 81 3-ке бөлінеді. Бізге еселік болмасын деді. 8-ге 2 біздің жауабымыз болады мынау. 83 біздің жауабымыз болады. 84 3-ке бөлініп кетейін деп тұр. 86 87 15 3-ке бөлініп кетейін деп тұр бұлда. 88 бөлінеді, 89 91 92 93 3-ке бөлініп кетеді. Бөлінмейді, 96 3-ке бөлініп кетеді. 16. Міне, біздің жауаптарымыз сонда сандарды жазыңдар деді ғой. Сонда жауабы 82, 83, 86, 88, 89, 91, 92, 94 және де 97 сандары. Келесі кезекте нөмірі 188-ші тапсырма. Нөмірі 188. Қараңыздар. Мүмкін болса дейді, мүмкін болса. 9 санына бөлінетін және жазылуында 5 цифр ғана болатын санды жазыңдар дейді. Жазылуында только 5 қолдану керек екен. 5, 55, 555 немесе 5555, 55555, 555555 деген секілді. Бірақ 9-ға бөліну керек екен. Сандардың қосындысы 9-ға бөліну керек. Қанша 5 керек маған 9-ға бөлінетіндей? 5-ке 5 тосса 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, 45 болу керек қой. 45. 9 үштік жазып қой онда. 3, 3, тағы да. Сонда мына жерде 15, 30, 45. Сандардың бәрін қоссақ бір-біріне 45 шығады. 45 9-ға бөлінгендіктен қасиет бойынша мына санның өзі 9-ға бөлінеді. 555 мың, 555 миллион 555 555 саны. Осындай сан 555 миллион 555 555 саны 9-ға да бөлінеді. Және де 5-ке де бөлінеді. Болды. 5-ке бөлінеді, өйткені соңғы цифр 5, 9-ға бөлінеді, өйткені барлық сандарын қосқан кезде 45 шығады, 45 те 5-ке бөлінеді. Всё. Екіншісі 3 пен 5 сандарына бөлінетін, бірақ 10 санына бөлінбейтін 3 таңбалы сан дейді. 10 санына бөлінбеу керек екен. 3 пен 5 сандарына бөлінетін. Так, мына бибілдаған дауысты естілді ма сіздерге? Комментарияға жаза кетіңіздерші. Тып-тыныш видео түсіріп отырасың, ар жақта терезеде біреу бибілдатады. 3 пен 5 сандарына бөлінетін деп тұр ғой. 0 мен аяқталмау керек қой, 10 санына бөлінбеу үшін 0 мен аяқталмау керек. Ол бізде 3 таңбалы сан болу керек. 3 таңбалы сан. 5 санына бөліну керек қой, қараңыздар, 5 санына бөліну керек, демек 5-ке аяқтап қоясыздар. Қалғандарын қосқан кезде 5-ке 9 болу үшін 4 керек, 2, 2 деп қоя саламын, бітті, 225 саны. 225 саны 10-ға бөлінбейді, 225 саны 5-ке бөлінеді, 225 саны 3-ке бөлінеді, все. Енді сіздер өздеріңіз 3 пен 4-ті орындаңыздар. Келесі нөмірі 189-ші тапсырма. Келесі нөмір 189. Так. X тақсан болса дейді біріншісі. X тақсан болса, X тақсан болса, онда 5X өрнегінің мәні жұп сан бола ма?
x taqsam bolsa, misalı 5-ge 3-ni көбейтетін болсақ 15, 5-ni көбейтетін болсақ 7-ге 35, 5-ni қандай тақсам бар 5-ге 25, 5 тағы да тақсам 9, 5 рет 9 45. Тақсанға көбейтетін болсақ, соңғы цифрлар 5 болады екен. Соңғы цифрлар 5 болатын болса, ол сан бізде жұп сан болмайды. Болмайды, жоқ деген жауап бересіздер. Екінші сұрақ. Натурал А натурал саны 3 санына бөлінбейді дейді. Мынау 3 санына бөлінбейді никак. Onda 16 A örneğinin mənini 6 sanına bölüne mi? 16 köbetilgen A sanı mənini 6 sanına bölüne mi? Now, bölünbit 3 sanına. Demek 16 da bizge 6 sanına bölünbit. Sonduqtan 2'nin köbetindisini mən 6'a bölünbiydi. 16 da 6'a bölünbit. A'nı da bizge 3'ke bölünbitin koydu bitti. Келесі нөмірі 191, 190-ші есеп, нөмірі 190. Нөмірі 190. Былай дейді. Егер кезілген 3 таңбалы санға сол цифрлар арқылы кері ретпен жазылған 3 таңбалы санды тіркеп жазса, онда шыққан сан 11 санына бөлінетін дәлелдеңдер дейді. Яғни, кезілген 3 таңбалы санды жазсайды, 123 деген санды алатын болсам, сол санның керісіншесін тіркеп жазып қоя салды, 123, 321 деп керісінше тіркеп жазып қоясыз, сол 11-ге бөлінетін дәлелдеңдер дейді. Біз бөліп көрейік. 123 böl 123 emas bu yerde. 123321-ni 11-ge bölətin bolsaq 11211. 456 dep qoyaq. 6 5 4 dep kerinçe tirkep qoyamız. Sonda 456654-ni 11-ge bölətin bolsaq 41514. 514 boladı. Mineki Енді өздеріңізге екіншісін қалдырдым енді. Біріншісін орындап көрсеттім, екіншісін қалдырдым. Нөмірі 191. 2017 санының оң жағында қандай екі цифр тіркеп жазғанда 99 санына бөлінетін санды алуға болады? Так, бірінші сұрақ. 2017 санының оң жағында қандай екі цифр тіркеп жазғанда 99 санына бөлінетін санды алуға болады? Енді бұл жерде 99-а бөліну керек қой. Бізге бөліну үшін сандарды мен 6 мен 2 сандарын жазып қоямын. 6 мен 2. Сонда 201176 саны бізде 99-а бөлінеді. Шығады бізде 2038. Болды. Қандай екі сан десе 62 деген екі сан. 2, 0, 1, 7, 6, 2 деген сан 99-а бөлінеді болды. 192-ші есеп әрең дегенде 89 санына бөлінетін цифрлар әр түрлі ең кіші 5 таңбалы санды табыңдар. 89 санына бөлінетін цифрлары оның үстіне әр түрлі болу керек. Оның үстіне әр түрлі болу керек цифрлары. Так, ол қандай сандар? 89 санына бөлінетін цифрлары әр түрлі ең кіші 5 таңбалы санды жазыңдар. Енді так 89-ға көбейтеміз. 89-ға көбейтеміз 113-ті делік. Сонда бізде 10057. Осы көбейтіп сандарды көбейтіп тауып аламыз. Сонда 89-ға бөлінетін 1057 сандарды цифрларды әр түрлі. Әр бөлінетін цифрлар әр түрлі ең кіші 5 таңбалы санды жаздық. Так, енді нөмір 193. Нөмір 193. Мүмкін болса көбейтіндіні көбейткіштің квадраты немесе кубымен алмастыр дейді. 2 көбейтілген 2-ні 2-нің квадраты деп жазамыз. Так, 2-нің квадраты деп жазамыз. Екіншісінде 11 көбейтілген 11-ді 11-дің квадраты деп жазамыз. Үшіншісінде 2 көбейтілген 2-нің квадраты көбейтілген 3 деп жазамыз. 4-үшінде 21 3 рет көбейтіліп тұрса 3 дәрежеде. Бұл келесі сабағымыздың тақырыбы ғой. Так, келесі нөмір 194, онда 194-ші тапсырма. Қабырғасының ұзындығы 2, 7, А, Б сантиметр болатын шаршының ауданы және текшенің көлемін есептеңдер. Шаршының ауданы дегенімізде А квадрат, көлемі дегеніміз А куб. Яғни егер де 2 сантиметр болатын болса, ауданы табу үшін 2-нің квадраты. Бұл дегеніміз 2, 2, 4 сантиметр квадрат болады. Көлемін табу дегеніміз бұл 2-нің кубы болады. Ол дегеніміз 2 көбейту 2 көбейту 2, яғни 8 сантиметр куб деген сөз.
Енді сіздер 7-ні немесе А-ны немесе Б-ны қоя бересіздер, болды. Қалғандарын өздеріңізге қалдырамын. Енді бұл видео ұзақ болды. Әрең дегенде соңғы жағына жеттік. Видеомыз аяқталуға сәл қалды. Каналға жазылыңыздар, қоңыраушаны басып қойыңыздар. Келесі видеоны өткізіп алмас үшін сонымен комментарияға жазайық сұрақтарыңыз болса, бүгінгі видеода сұрақтарыңыз болатын секілді. Шіне есептер күнделігі болды. Бірақ сіздер түсінікті болды деп ойлаймын. Так, сонымен келесі кездескенше сау болыңыздар.